Қарғалаудана антикоррупциялық саңнаманы түсіндіру мақсатында келген делегация құрамында жаңару қозғалысының мүшелері, кәсіби заңгерлер мен сот жүйесінің бұрынғы қызметкерлері бар. Әңгіме барысында білім мен денсаулық сақтау саласындағы сыбайластықтың алдын алуға баса назар аударылды. Топ мүшелері Бадамшадағы нөмірі бірінші мектепке барды. Дәл осы білім ордасында алғаш рет Қарғалы өңірінде Ақтөбе адалдық алаңы кеңсесі ашылған еді. Одан әрі қонақтар 54 орындық аудандық орталық ауруханасына соқты. Мұнда 150 адамға шақталған өз емханасы бар. Денсаулық сақтау орны заманауи қондырғылармен толық жабдықталған. Көп назар превенция мәселеге аударып отырмыз. Өткені на профилактика алдын ала шараларымен айналысу керек. Сосын біздің жастар мектептен бастап білу керек. Мына сыбайлас жемқорлық не деген, қалай осы сыбайлас жемқорлықпен күреседі. Сондықтан мен ойлаймын, ол өте пайдалы бағдарлама. Жергілікті активке мемлекеттік қызметшілер мен кәсіпкерлер қатысты. Қарғалылықтарға сыбайлас жемқорлыққа қарсы заңнаманың негізгі тұстары түсіндірілді. Барлығы да бар, бірақ соның бір ұйымдастыруында, я болмаса адамның бір көңіл күйіменен беріліп жұмыс жасауында сондай нәрселерде кемшіліктер бар. Соны біз егер де жаңағы әлгі жойсақ, соны түсіндірсек, вот осы мәселе дұрыс болады. Екінші енді заң бар ғой, коррупция туралы. Вот соны бұл халықтың арасына түсіндіріп, әркім өзінің мүмкіншілігін, өзінің заңды талабын қоя білуді ұйымдастыру. Бұған дейін жаңарудың өкілдері облыс орталығы мен Алға ауданында болды. Қонысбек Терегұлы, Миржан Аманжолов, Ақтөбе телеарнасы.